Баяғыда мақта қыз болыпты. Ол өте еңбекқор, сүйкімді қыз еді. Бір күні ол үйін жинап жүріп, бір мүйіз тауып алады да мысығын шақырады. Мысық, бері келші, мен бір нәрсе тауып алдым. Келмесең, келме. Мақта қыз мүйізді өзі жеп қояды. Сол кезде мысық келеді. Мяу, неге шақырдың? Айтпаймын. Ендеше қатығыңды төгем. Онда мен сенің құйрығыңды кесіп аламын. Мысық қатықты төгіп, құйрығын кескізіп алады. Мяу, апа, құйрығымды берші. Сен әуелі менің қатығымды төле. Сөйтіп ол құйрығын қайтарып алу үшін сапарға шығады. Мяу, сиыр, маған қатық берші. Менің қарным ашып тұр. Маған жапырақ әкеліп берші. Мяу, ағаш, маған жапырақ берші. Мен шөлдеп тұрмын. Су әкелсең, жапырақ беремін. Балалар, маған су беріңдерші. Бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз. Мяу, әй дүкенші, маған сағыз берші. Маған бірінші жұмыртқа бер. Мяу, тауық, маған жұмыртқа берші. Қот. Бізге дән әкеліп берсең, біз саған жұмыртқа береміз. Мяу, жаныңның барында айт. Үйіңде не бар? Үйімде бір табақ тары бар. Маған бір уыс тары бер. Тышқан үйіне барып, бір уыс тары әкеліп береді. Мысық тарыны апарып, тауыққа береді. Тауық мысыққа жұмыртқа береді. Жұмыртқаны алып, дүкеншіге береді. Дүкенші мысыққа сағыз береді. Сағызды апарып, қыздарға береді. Қыздар мысыққа су береді. Суды апарып, ағашқа береді. Ағаш мысыққа жапырағын береді. Жапырақты апарып, сиырға береді. Сиыр қатық береді. Қатықты апарып, мақта қызға береді. Мақта қыз мысықтың құйрығын қайтарып береді. Міне, осылай мақта қыз бен мысық бір-бірімен татуласыпты. Осыдан кейін олар жақсы достар болыпты. Балалар, сендер де бір-бірімен тату болыңдар.